экзотикалық шыбындардың тамақ қалдықтарына пайдасы бар. 5000-ға жуық экзотикалық жәндік көбейту мақсатында арнайы жасақталған орынға орналастырылмақ. Содан кейін дернәсілдерден құрама жем өндіру үшін таза ағуыз алынады. Ақтөбе индустриалдық аймағында құны 700 миллион теңге болатын бірегей жоба іске қосылады. Жобаның аймақ экологиясы мен ауыл шаруашылығына пайдасы зор, дейді. Тілші айтып берсін. Не знаю, видно, не видно. Бар. Бұл тропикалық, эндемикалық шыбындардың дәрнәсілдері одан жем өндіру үшін ағуыз, липидті концентрант алынады. Қазақстанда әрі көлемдегі тамақ қалдықтарын сондай-ақ сүйек қалдықтарын өңдеуде тәжірибесі бар. Алғашқы компанияның негізін қалаушы Бекежан Қайырғалиев қалдықтарды құрама жемге қалай айналдыру керектігін біледі. Кәсіпкердің айтуынша технология айналаға зиянсыз. Все-таки все основано на природных ресурсах. Барлық табиғи ресурстарға негізделген, біз мұның бәрін үлкен өндіріс ауқымында жасадық. Дернәсілдің дамуы үшін жұмыртқалардың көп мөлшерін масақана сияқты шыбынға арналған жабық бөлмеде ұстауымыз керек. Оның көбеюі үшін барлық микроклиматтық жағдайларды жасадық. Бұл жоба бойынша маман Австралия мен ақыштың үздік университеттерінде білім алған. Кәсіпкер балама жолдардың болмауына байланысты жануарларға жем берудің жаңа бағыттарын іздеуді бастады. Для переработки вообще любого количества. Қалдықтардың кезегелген мөлшерін өңдеу үшін бізге 9-14 күндей қажет. Өйткені бұл жем мүлдем таза экологиялық ағуыз, сонымен қатар кептіру технологиясын жасады. Қазақстандағы фармакологиялық сала онша дамымаған. Жаңа кәсіп иесінің айтуынша, биыл ол Қазақстанда тамақ қалдықтарын өнеркәсіптік өңдеуге алғашқы патент алды. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан өтінімді қабылдаудан бастап, объектіні пайдалануға беруге дейін инвесторларды толық сүйемелдеу жүргізіледі. Очень интересный проект. Өте қызықты пайдалы жоба. Олар үшін 3 гектар жер телімі бөлінді. Осы жылдың 42 айында олар жобаны іске қосуға, пайдалануға беруге дайын. Өндіріс Қазақстан аумағында емес, экспортқа да жеткізілетін болады. Жәндіктерден 1 тонна ағуыз алу үшін полигондарда көп мөлшерде жиналатын 7 тонна азық-түлік қалдығын қайта өңдеу қажет. Сондықтан мұндай экожобалар азық-түлік қалдықтарын ғана емес, сонымен қатар ет комбинаттарының қалдықтарын да жою мәселесін шешуге көмектеседі. В зависимости от времени года жыл мезгіліне байланысты тамақ қалдықтарды біздің қоқыс жәшігіміздің 40-70% құрайды. Бұл пайдалы шикізатқа айналатын азық-түлік қалдықтарының үлкен мөлшері. Менің ойымша, мұндай жобалар ел көлемінде көбеюі керек. Орташа алғанда қала тұрғыны жыл сайын 300 келіге дейін тұрмыстық қалдық шығарады. Бұл ретте полигондарда өрттер мен жарылыстарға келетін жанғыш метанды, сондай-ақ оның көмірқышқыл газынан 24 есе жоғары парниктік әсерін қосалғанда, полигондық газды бөлетін органикалық қалдықтар қоршаған ортаға үлкен зиян келтіреді. Андас Мәлік, Эльмира Рахмешова, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.